Бұған дейін бірнеше ұжыммен кездескен өңір басшысы Бердібек Сапарбаев жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарымен танысуды бүгін Рика медиа тобынан бастады. Рика медиа тобы телеарна, радио, газет және кинотеатрды біріктірген. Эврика қала тұрғындары іздеп жүр оқитын басылымның бірі. Тілшілері Ақтөбе және ақтөбеліктер жөндегі өзекті тақырыптарды көзден таса қалдырмайды. Редакцияны Виктор Гербер басқарып отыр. Отключили свет, таким? Ну, как сказать? Вот чисто по-народному, да. Почему народ должен страдать? Правильно. А чисто? Ну, по административному? По административному не очень. Почему? Ну, можно было наказать по-другому. Как наказать? Вы говорите такое дело. От выигрыва он ничего не потеряет. От света он потеряет. Самое главное, морально перед своими детьми, перед своей семьей. Родители, а дети спросят, папа, почему отключили свет? А он скажет, нехороший дядя. Пусть дети, наверное, читают, наверное. За что это самое? Поэтому я считаю, это правильно. Локомотив кинотеатры қаладағы ең үлкен кино көрсететін зал. Салыстырмалы түрде өзге кинотеатрлардан билет құны арзан. Медиа топтың жетекшісі Наталья Бандровская облыс әкімін журналистердің күнделікті түскі ас мәзірмен де таныстырды. Осы орайда облысқа басшы болып Бердібек Сапарбаев келгелі тілшілердің екі аяқтарына тыным жоқ. Сондықтан олар тойып тамақ ішуді қойды. Ауыз тиіп сіздің соңыңыздан аттанып кете береді деген әзіл айтылды. Аймақ басшысына телеарнаның нағыз асханасы таныстырылды. Тікелей эфирде бағдарламалар таратуға машықтанған Викатованың өз студиясы бар. Күнделікті тәулік факт жаңалықтары осы жерден көрермендерге жетеді. Ну, творческий человек, вы посмотрите, правильно. Никто не хочет вопросы задавать. Телекомпанияда ақпараттық бағдарлама жарнама бөлімдері бар. Ақпараттық бөлім Ақтөбенің күнделікті тыныс-тіршілігімен өмір сүруде. Мұндағы тілшілер облыста болып жатқан оқиғаларды дер кезінде халыққа тарату үшін еңбектенеді. Осы орайда Бердібек Сапарбаев жергілікті журналистерге өңірде мемлекеттік бағдарламалар бойынша жүзеге асып жатқан жұмыстарды көрсету қажеттігін жеткізді. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай республикада теңдессіз идея ақтөбелік журналистерден шығуы керек. Биыл Рика ТВ телекомпаниясының 25 жылдығы егемендігіміздің мерейтойымен тұспа-тұс келіп тұр. Ұжым бұл істі өз мойнына алып отыр. Рика ТВ телекомпаниясының құрылғанына биыл 25 жыл толады. Ел тәуелсіздігімен бірге жетілдік. Екі мерейтойды ұштастырып, облыста халықаралық деңгейде журналистердің жиынын өткізсек деген ұсыныс бар. Бұл бастаманы қолдаған өңір басшысы телеарнаға мемлекеттік тапсырыс бойынша бөлінетін қаражат көлемін бұрынғы деңгейінде қалдыруға жет деп шешті. Қалалық әкімдікте, облыс әкімдігі де мемлекеттік тапсырыс бойынша дайындалатын бағдарламалар қаражатын биыл 5 миллион теңгеден қысқартқан еді. Ақтөбе облысы батыстың орталығы деп жатырмыз. Медиа орталықты батыс бойынша Ақтөбеде орналасын. Тіпті Ресейдің көрші облыстары өзіміздің Қызылордадан Маңғыстау облыстарына дейін хабар таратайық. Жаңа форматтар ойлап табу керек. Ұсыныстарыңызды күтемін. Республикалық тілшілер тұрып сөйлегенде жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары көлеңкеде бастарын бұғып қалады. Бұл еш жерде жазылмаған заң. Бүгін журналистер осы мәселені де көтерді. Сондай-ақ журналистер өздерімен сұхбаттасудан жалтарып ақпаратқа сараң департамент басқармалардың бірінші басшыларының аты жөнін айтып берді. Тілшілер де өз кезегінде ақпаратты бұрмалауға жол бермеу қажет деген ескерту алды. Мәселен, Юрий Логвиненко Ақтөбе футбол клубынан өз еркімен кетті. Жанкүйерлердің сүйіктісіне клуб ұсынған жалақы аздық еткен. Ал Манчестер Сити мен Челсиде ойнаған Абдул Разак пен Ислам Фируздың әуелден қашқынат шыққан Бердібек Сапарбаев олар қашып кетпегенде өзімізде клубқа қабылдамас едік деді. Президент Нұрсұлтан Назарбаев облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың өкілеттігін 2020 жылға дейін ұзартқаны белгілі. Осы уақыт ішінде Ақтөбе үшін қолдан келгенді жасаймын деген аймақ басшысы артымнан жақсы сөз ерсе еңбегімнің еш кетпегені деп ағынан жарылды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, тәулік.